Are you down? Are you down? Are you down? Are you down? Сізді сұхбатқа шақырған кезімде Зарина тұра тұр, мен шетелге барып келейін, күшті жаңағы көңіл күйменен саған сұхбат берем деген едіңіз. Міне сол күннің де сәті туды. Шетел ол сылтау шығар, Зарина, шетелге кім бармай жатыр. Мен негізі баланың әр демалысында шетелге кетіп қаламын, өйткені қазіргі уақытта Қазақстанда мені байлап тұрған тек балам ғана. Егер менің балам шетелде оқитын болса, әрине бір тал балам соңынан кетем деген ойым бар. Сол үшін соңғы уақытта менен интервью алам деген адамдар өте көбейді. Бірақ енді дәл өзіңнің адами қасиеттеріңе мен басымды иіп, саған айтқан сөзімді ұстап келіп отырмын. Неге сізге барлық журналистер хабарласады? Өйткені сіздің Инстаграм парақшаңыз қазір ең үлкен хайп парақша болып тұр. О баста сериалдан басталды ғой, ол сериалға деген бір қарсылық. Таза өз пікіріңіз ба, әлде сізді біреу итермеледі ме соған? 5-6 ай бұрын Баян сұлу Қозы-көрпеш сериалының маңында үлкен дау болды. Осы қыс мезгілінде этнографтар, тарихшылар, философтар, филологтар, осы ұлттық мүдде деп жарға құлақтары жастыққа тимей жүрген аға апалар маған хабарласты. Олар бір хат жазған екен Ерлан Карин мырзаға. 6 сериясын секунд сайын жазған апалар бар. Міне, 1 минут 8 секундында Баян сұлудың рөлін ойнаған қыз бұлай айтады, өзін бұлай ұстайды. Бұл қазақтың әдет ғұрпына, салтына, қыз баланың ибалығына, имандылығына бұл нұқсан келтіріп жатыр. Біз қазақтар мұндай болмағанбыз деген сияқты анализ жасап, бірінші Ерлан Каринге хат жазған. Реакция болмаған, сериал жалғасын тапқан, қайтадан эфирден берілген. Сол кезде шын айтсам маған хабарласты. Біз баяғыда кішкентай кезімізде мектепке бір кездесуге ақын жазушы келсе, отбасымыздағы сол тұрған бір кітапқа бәріміз таласып, мен барып автограф алам бұл жазушыдан деп, солай өстік біз кітап оқып. Енді қазіргі уақытта өкінішке орай жаңағы неге екенін біздің оқырмандарымыз, тыңдармандарымыз зиялы қауымды мүлдем танымайды. Жазады, барлығы шығады жарыққа, бірақ ешқандай жаңағы скандальный сайттар селт етпейді. Сонымен отырып, ерінбей жалықпай, сол сериалдың бірінші және соңғы сериясын көрдім. Ана қыздың тілінің мүкісі, тілдің тазалығы, ол туралы айтқым келмейді. Актерлік шеберлігі туралы да айтқым келмейді. Бұл уақиға 5-ші ғасырда өткендіктен, жаңағы мынандай қып кірпікті бұлай, екеуміздің кірпігіміздей бүгінгі. Сол үшін мен анализ жасадым да жарайды дедім. Қатты дау болды аға апаларымыз. Одан кейін Абаевқа хат жазды. Содан кейін Ерлан Карин Фейсбукқа сол уақытта қатты шу болып кеткендіктен енді көрсетілмейді деп жазыпты. Соны скриншот жасадым да. Енді көрсетілмесе, онда қаржы қайтарылсын. Сериал қайтадан түсірілсін, одан кейін берілсін. Солай жаздым. Қатты дау шиеленісіп кеткенде Бағым Мұхиддинова звондап, бұл сериалды тым жақсы деп ұлттық арна қабылдаған, сен жазғаннан кейін алып тастады деді. Менің кейбір адамдар ойлайтындай мемлекеттік қаржыға түсірілген сериалды эфирден алып тастайтын құдіретім жоқ, күшім жоқ, мен қарапайым адаммын. Ол бүгінгі күннің тақырыбы болса бола берсін, ал ол ұлттық мүдде. Қайнар Олжай жазды ғой, киемен ойнама, кие сатады деп, ол киелі. Оны кейбір адамдар ойлайтын шығар бәлкім, Ромео мен Джульетта сияқты ойлап табылған вымысел деп. Бірақ олар қателеседі. Мен ойланып қалам, кейде соны сүрген кейбір адамдар сол кісілердің өмірде болғанында білмейтін шығар деп сөйтіп мен күмәнданамын. Әділдік үшін күрестім, бірақ мені қорқытқан адамдар болды. Бұл тақырыпты жап, жылайсың, опық жейсің, әртүрлі орысша енді, орысша жазды, орысша. Болды, енді жауап қоя салыңыз. Елдің ақшасын кім ұрламай жатыр деді. Қорқытты, бірақ сіз қоймадыңыз. Нәтижесінде не болды? Біреу бірдеңе істеді ма? Келіп үйіңізге қарайменге. Құдай сақтасын, еш нәрсе жасалған жоқ. Мен өзім сондай өте қымбат үйде тұрамын. Менің үйіме кіру де оңай емес, шынын айтсам. Бір күні маған Бағым хабарласты. Содан кейін біз бір мәмілеге келдік. Ештеңе жазбайтын болдық. Мен айттым, біз сайттарда асырап жатырмыз. Және де осы сөккен әңгіме арқылы мен тағы да айта кетем.
Қыста болған дау екі әйелдің ортасындағы кикілжің емес. Түсініңіздер. Сауатты болыңыздар, білімді болыңыздар. Ұлттық мүдде үшін қазақ болсаңыздар, күресе біліңіздер. Өте ауқымды, өте маңызды тақырыпты. Бұлар жай ғана өсек аяң жаңағы асханада отыратын әңгімеге айналдыруға адамдар тырысты. Ол көп адамға керек болды, бірақ мен тағы да айтамын, мен Баян Алагөзовамен бір кезеңде Жүргенівте оқыдым. Құдайға шүкір бағыммен де амандығым түзу. Ол кісілердің жеке басында менің мүлдем сөзім да жоқ, ренішім да жоқ. Амандығы түзу, қазақтың қыздары апалы сіңлі талантты аман болсын. Сіз олардың жеке басына тиіскен жоқсыз, ал бірақ олар сіздің жеке басына тиісті. Иә. Олар жазды, біз осы сериалға оны алмаған үшін ол ренжіп, осылай жазып жатыр деді. Мен айттым, полиграфқа барайық. Администратор келсін. Қай администратордан мен роль сұраппын, полиграфқа барайық дедім. Мен бұл сериалдың түсіріліп біткенін бір әбден аяқталғанда бір интервьюында оқыдым. Егер де осы телехикаяны сізге тапсырған жағдайда, мысалы, басты рөлін қай актриса сомдар еді? Мен кастинг жасайтын едім. Кастинг болмаған қызға, қызды білесіздер кім екенін, қыз зам әкімнің қызы. Менің жариялаған постымнан кейін неше түрлі хаттар шықты. Неше түрлі ол кім екенін, ол жаңағы съемка кезінде Алматы облысына әкімшілігіне әр ауылға тапсырма беріліп, әлгі жерде адамдарды тегін киіз үй құрғызып, жаңағы он жердегі адамдарды тамақтандырғызып, енді неше түрлі, шынын айтсам, енді 54 миллион мен ойлаймын жеткілікті қаржы. Бірақ сол ақшаға да қарамастан, тағы да осы әкімшіліктің атынан үлкен бір жаңағы зорлап жасаған қылықтар болған. Осы уақиғадан кейін Томиристің рөліне осы түсетін болды деп, әлеуметтік желіде Ақан Сатаев солай жазды. Осы қыста болған әңгіме осындай үлкен әсер етті. Біз жаңағы зиялы қауым осылай жиналып тірескеніміз текке кеткен жоқ. Концерттен қиылу, одан кейінгі екінші тақырып бұл сіздің концерттен қиылғаныңыз жайлы болды. Мені қиып тастады, ол рас. Мен білдім. Өйткені мен сізге тағы бір әңгіме айта кетейін. Осы Мөлдір Әуелбекова, осы апалы сіңлілердің екеуінің орталарында болған кикілжіңнен ашық айтқан болатын. Интервьюде, жаңағы өзінің парақшасында да мені қанша рет кесіп алып тастады, мені қанша рет концертке қатыстырмады, мен жылап үндемей қоятынмын деп. Мен соны оқығанда, мен сондай ойға кеткенмін. Мені енді ұлттық арна көрсетпейді-ау деген ой болды. Бірақ шақырды. Мен шақырған жоқ. Ол жеке адамның жасаған концерті ұлттық арнадан берілетін болды. Мен енді бардым, бірақ Құдайға шүкір, менің өзі анам төренің тұқымы, сол үшін менің негізі өзімнің ішімде бір әр заманда тыңдап тұрсам, өзімді бәрі түзу болады. Мен ең соңғыға дейін бармаймау деп солай бір нәрсе мені ұстады. Бармасам қайтеді деп. Бірақ әлгі жалғыз емес, жанымдағы балаға сөз беріп дуэт айтатын болғандықтан, оны Асылхан білет. Мен барам деп шешім қабылдадым. Сонымен 4-ші номер болып біз шығатын едік Асылхан екеміз. Менің анам аяғына дейін көріпті. Артынан енді өзі сабырлы адам, ештеңе айтпаған шығар, бірақ бүгін оқыдан, бірақ қайталауында қайтадан қойып беретін болды. Құдайға шүкір, әлеуметтік желі бар ғой. Мен Мөлдір Әуелбекова сияқты жылап үндемей қалатын адам емеспін. Мен жаздым. Онда сіздер менің шығынымды қайтарыңыздар. 5 камера түсірсе, оны техникалық ақау болды деп хабарласып. Меруерт осындай болды, Асылхан, қайтесіздер, дыбыста кеп бересіздер ме? Енді ол монтаж жасалды ғой. Маған бір ауыз айтса болады, ол Асылханға. Сендерді алып тастадық, өйткені дәл сендердің жаңағы 25
нөмір бәрі болады екен, бірақ сендердікі осы бір мәселе бар екен деп. Енді айтса да болады ғой. Это наглость, это то, что происходит в нашей стране. Ал бұрын соңды осы сериалға дейін бұндай жағдай болды ма? Ешқашан болған емес. Жоқ, өмірімде ешкім мені ешқайдан кесіп алып тастамапты. Мен қатты ашуландым. Жақсы, зиялы қауым айтты, зиялы қауымның өтінішімен жасадым деп жатырсыз. Келін үндінің телехикаясы, түріктің хикаялары, қала берді мына қалаулым шоу. Осы дүниелер шығып жатқанда сол зиялы қауым қайда қалды? Неге түріктің хикаяларын азайту керек, үндінің хикаяларын азайту керек деп жазбайды сол зиялы қауым? Негізі ол кісілер жазады, бірақ ешкім оны елемейді. Қай жерге жазады олар? Фейсбукка жазады, ешкім оны құлаққа ілмейді. Мүлдем. Неге бұлай болып жатқанын мен өзімде негізі түсінбеймін. Біздің мемлекетімізде сол қазақбайшылық көп деп ойлаймын негізі. Сол анау тамыр-таныс, анаған бердік, мынаған бердік, бұлғатырады, одан кейін оны бір жаңа сіз айтқандай сынап жатқан адам жоқ, ол сынап жатқан адамдарды елеп жатқан адам жоқ. Сондықтан бәлкім біздің бүгінгі күннің бет бейнесі сондай болып жатыр. Демеуші табу сіздің де қолыңыздан келеді, Меруерт ханым. Неге сіз одан да демеуші тауып, осындай телехикаяларды өзіңіз түсіріп көрмейсіз? Болмаса киноны? Зарина, мен осы өнер саласында 25 жыл осы жұмыс жасап жатырмын. Театрдан бастадым, одан кейін телевидениеда осы Таңшолпанды да жүргіздім. Саған сенемін, мой лучший дегенде проект болды, әнді де айттым, би де биледім. Қазір ұстазбын, кандидаттықты да қорғадым. Киноға да түстім, сериалдарға да түстім. 40-қа келгенімде мен қатты шаршағанымды аңғардым. Мен ойлаймын, әр адамның бойында сондай жаңағы жалығу деген болады екен. Бұл қандай өзі, неге менің бар нәрсеге құлқым жоқ, не болып қалды деп ізденгенде мен Абайдан ол жауапты таптым. Абай жалығу туралы өте жақсы жазған екен. Мен қазіргі уақытта демалғым келеді. Жанталасып өмір сүргім келмейді. Осылай бір жүргім келеді, шетелге барып, демалып, рахаттанып, өйткені мен 40 жасыма дейін жанталас өмір сүрдім. Мен баламды туа салып, 7 күннен кейін, кесарево сечениеден кейін, 7 күннен кейін мен тойда ән айтып тұрған адаммын. Сол үшін мен қатты шаршадым, қатты бойымда шаршағандық бар. Қазіргі уақытта мен өзім гармониялық үйлесімде өмір сүріп жатырмын. Материалдық жағдайда ешкімнен кем емеспін. Барлығы тәуба, жеткілікті, балама, өзіме, туыстарыма көмектесем. Мен 2014 жылы еңбек сіңірген қайраткер деген атақты алғанда, енді демалайшы. Қалған өмірде енді кішкене және де осындай ең соңғы нанын жеп жатқандай, ананы да қамтып, мынаны да қамтып, жаңағы орыстар айтқандай последний хлеб доедать етіп жатқандай жанталасып жүрген адамдарды да түсінбеймін. Оларға мен аянышпен қараймын. Жанталасып өмір сүруде емес ау деп ойлаймын өмірдің мәні. Жаңа өзіңіз айтып жатырсыз ғой, балам небәрі дүниеге келгеніне 7 күн болғаннан бастап тойға шығып кеттім деп. Қасында көп болған жоқсыз балаңыздың, кішкентай кезінде, ол өтірік емес. Қазір сізге өкпелей ма балаңыз? Мама, қасымда болмадың деген сияқты ренішін айта ма? Балам қазір 16-да, менің балам енді өтпелі кезеңде. Мен сіздерге қазір баламмен түсіністігім 100% деп айта алмаймын. Кейде біз түсінбейміз бір-бірімізді, өйткені менің баламды 7 жасына дейін анам тәрбиелеген. Мамам одан кейін бала мектепке барғанда көшіп келіп, қайтадан көмектескен маған. Сол үшін балам екеуміз бір-бірімізді кейде түсінбейміз. Сен деп сөйлейді маған, кейде мен баламның анасы емес, оның әпкесі сияқты сезінемін, ондай да болады. Кейде енді жас болғандықтан балам сондай әңгімелерді де айтады, сен болмағасың менің жанымда деп. Баланың барлық демалысында шетелге ұшып кетеміз, өйткені менің балам саяхатты жақсы көреді. Құдай қаласа, Алладан рұқсат болса, ендігі жылы қызыл аттестатпен балам қазақ-түрік лицейін бітіреді деген үміт бар. Одан кейін балам қай мемлекетте білім алам, қай қалада тұрам,
деп таңдау жасағанда бірге сол баламмен кетемін, сөзсіз. Ұлыңыздың әкесі суретші, сіз әншісіз. Нұрғиса көбірек суретші ма, көбірек әнші ма? Керемет, тамаша сұрақ қойдыңыз. Бір күні балам айтты маған, мен алтын белгі ала алмаймын, өйткені менің 6-шы сыныпта ән мен суреттен 4 бар екен деді. Қалай? Сенің анаң әнші, әкең суретші, қалай солай болды десем, мама, мен әкемнен ән айта алмайтындығын, сенен сурет сала алмайтындығыңды алдым деді. Содан кейін мен шахмат дедім. Сол сияқты мен қатты қуанатыным, балам танымал болуға тырыспайтын адам. Балам қазір робототехниканы таңдады, инженер болмақшы. Сабағы өте жақсы оқиды балам. Әйтеуір Құдайға шүкір, ерке болса да сабағына. Мен аналар болады ғой, енді балаңыз сабағы нашар деп. Ондай өмірі, мен ондай бір осы күнге дейін балама рахмет, мен ондай бір пікір, бір мін ондай қойылмапты балама. Баяғыдағы анау концертте мамасымен бірге сахнаға шығып, бірақ жылап тұрған Нұрғиса жоқ. Шамамен 4-5 жылдан кейін келін әкелетін Нұрғиса болып тұр. Меруерт, қандай ене боласыз? Фанатично балама, сондай фанатпын баламнан. Өте, білмеймін, айта алмаймын да тіпті қалай екенін, ол өте ұзақ әңгіме. Әйтеуір келінім баламды жақсы көріп, балама адал болса болды. Біз енді өзіміз Павлодарда өскендіктен бізде келінді қатты ұстамайды. Жақында бір сұхбатыңызды естідім. Менің балама Зируза ұнайды, сондықтан ол маған ұнайды. Менің балам 91-ді тыңдайды, сондықтан мен де тыңдаймын деп осылай айттым. Үнемі осындай ма, балаңыздың қызығушылығы сізді де қызықтыра ма? Жаман әртіс болсам да жақсы ана болғым келеді. Өйткені адамның өмірінің мәні ол бақытты, мәдениетті, ізгілікті, жақсы ұрпақ қана. Балам шаңғы тебем десе, сол кетем сол жаққа алып барып, сол жақта жүрем. Жейтін бүкіл тамағын бірге жеймін. Біз әлгі барады ғой, бір жастар жейтін, оны жемейтін болсам да, мама жеп көрші десе, оны да жеп алам. Сосын айтады, мама мынау жақсы дейді, Зируза. Оны да жазып алам, WhatsApp-қа бәріне жазып алып, оны тыңдаймын. Енді балам әкесіз өсіп жатқандықтан, мен балама әке, шешем, ата, баламның атасы жоқ, дос, әжесі ғана, бір әжесі бар. Мен функциям көп балам үшін, функциям өте көп. Жаңағы Меруерт Түсіпбаева халықтың алдында той салып, толып жарып, ешкімге дес бермейтін Меруерт Түсіпбаева емеспін үйде. Мен анамын. Асау мінезімді балама көрсетпеймін. Өйткені ол ер бала. Егер мен оған асау мінезімді көрсетіп баланы езе берсем, ол ертең еркек болмайды. Ол ез болып өседі. Ертең өзінің пікірі болмайды. Ол әкесіз өсіп жатқан бала, ол басқаша болады, ол бала. Мақпал Жүнісовадан сұхбат алған кезімде ол айтты. Осыдан 10 жыл бұрын мен тұрмысқа шығу жайлы ойладым. Сол кезде анам да, қызым да түбегейлі, үзілді кесілді қарсы болып, менің тұрмысқа шығуыма рұқсат етпеді. Енді қазір маған дейді, қызым да, анам да енді бір өмірлік серігіңді тап деген сияқты ақыл айтады дейді. Бірақ мен жаңағы болды. Осыдан 10 жыл бұрын айтқан кезімде қарсы болдыңдар, теперь вы опоздали деп айттым дейді. Қазір маған тұрмыс құру деген дүние қызық емес деп айттым дейді. Сізде ше? Жаңа айттым ғой, балам кішкене болғанда мен жеке басымның өмірін ойламадым. Тек қана карьера, ән, би, кино деген сияқты гастрольдік сапарлар өте көп болды. Енді балам есейгесін, менің балам менің жанымнан бір адамды көргісі келмейді. Кім ол? Мама, кім хабарласты? Осы ана кісі кім? деген сұрақтар өте көп қойылады. Қызғанышпен барлығын бағдарлайды. Дәл қазіргі уақытта менің балам аяғына тұрып, өзінің отбасын құрғанша менің өмірімде бір еркек болуы мүмкін емес. Әрине ол еркек бар, бірақ ол еркекті ешкім көруі мүмкін емес. Өйткені менің баламның психикасы қазіргі уақытта оны көтере алмайды. Ондай болса, ол жаңағы Нұр.kz, Тан.kz сияқты біздің сайттарды оқымау керек қой. Құдайға шүкір, дұрыс айтасыз, Құдайға шүкір, қыста соғыс майдан болып жатқанда, оның барлығынан
әйтеуір балам қалыс қалып жатты, ештеңені естімеді, ештеңені білмеді. Жай ғана артынан мама не болды деп сұрады, ештеңе айтпадым. Оның барлығы, болған уақиғаның барлығы менің өзімнің ішімде. Мен осындай жағдай болғанда мен анама да түк айтпаймын. Улитка сияқты өзімнің үйшігіме кіремде, сол беті мен отыра беремін. 1996 жыл. Қимай сені барамын клипі. Айта кету керек, қымбатты көрермен, Меруерт Түсіпбаеваның сол клипі жалпы қазақ өнеріндегі алғашқы ән баян болатын. Жанарым, жоқ қой амалым, ұшпа бақыт құс қимай сені барамын. Әрине, ол кезде өнер басқа, қазір басқа, өзгеріс көп. Бірақ енді сонда да біз қай жағына қарай өзгердік? Жақсы жағына қарай ма, жаман жағына қарай ма? Жақсы жағы да бар, жаман жағы да бар. Ол кезде біз аз едік. Әнші. Иә, 10 әйел әнші, 10 еркек әнші. Енді қазір әнші көбейді, өте көп. Бірақ әрине, Құдайға шүкір, шоу-бизнес дамып жатыр біздің өнер адамдарымыз. Айта кететініміз ол Димаш шетелге шығып, сол дайдауды айтқызып жатыр, тілдерін бұратқызып. Қыздарға ұқсаған жігіт топтары да пайда болды. Эстрада болғандықтан біз әртүрлі болуымыз керек. Классикалық костюмді киіп алады да, бір мұңлы әндерді 4-5 жігіт, 2 жігіт, 3 жігіт, ой, бой қалай қаптап кетті бір уақытта. Солардың ортасында осындай бәлкім жаңа шашын бояғанда жігіттер керек шығар. Енді мен ойлаймын, жаңа діңгегі мықты адам, ол оларға еліктеп кетпейді. Ол сырға тақпайды, шашын боямайды. Ол мен балама қараймын. 91-ді тыңдайды, бірақ шашын боямайды, сырға тақпайды, бұты салбыраған шалбар кимейді. Сол үшін ондай қорқыныш жоқ деп ойлаймын. Сізге ұнайтын қазіргі таңда 5 әнші. Мен сол Зирузаны жақсы көремін. Содан кейін Ернар Айдарды тыңдаймын. Ернар Айдардың Қайран жеңгей деген әнін білмеймін, тыңдаудан жалықпаймын. Қаратайып қалыпсың ау Қайран жеңгем. Одан кейін мен Қанат Үмбетовті тыңдаймын. Оның Мазаламайын деген әнін де жалықпай тыңдаймын. Алдыңда сенің таза болайын, мазаламайын. 91, енді 91, я. Шигарадан асын. Содан кейін сол анау Айри деген әншіні қатты ұнатамын. Сенсіз жанымдамын, сенен сұрынамын. Актрисалық па, әншілік пе? Актриса. Сериал ма, кино ма? Кино. Ән бе, кино ма? Кино. Тойота ма, Лексус па? Тойота. Мен білдім. Махаббат па, ақыл ма? Махаббат. Сезім бе, төзім бе? Төзім. Кітап па, әлде смартфон ба? Қазір екеуі де бір деңгейде. Өкінішті. Өнер ме, отбасы ма? Отбасы. Шоу-бизнес па, той-бизнес па? Шоу-бизнес. Қара пиар ма, ащы шындық па? Ащы шындық. Көп рахмет сізге, Меруерт ханым. Бұл Меруерт Түсіпбаевамен сөткен әңгіме болатын.